Ассаламу алейкум, ардақты ағайын, бармысыздар, жайық жанкүйерлері. Біз қазір Бәйтерек ауданына қарасты Саят этно орталығынан сөйлеп тұрмыз. Дәл менің жанымда қазақ күресінен облыстық федерацияның вице-президенті Артур Шерғалиев отыр. Хош келдіңіз. Ассаламу алейкум. Дәл қазір палуандар жеребе тарту рәсіміне қатысуда. Осы туралы айтып өтсеңіз. Енді өзін жоспары бойынша жеребе тарту рәсімі өтіп отыр. Осы асық тартады қазақ. Әр асықта өзінің саны бар. Сан бойынша, реттік саны бойынша протоколға қатысы деген протокол бойынша қазір деген бәрін түсіріп отыр. Тартып болғаннан кейін бәрі протокол нөмір бойынша, реттік нөмір бойынша протоколға түсіп, кіммен күресетін жұп бойынша бәрі анықталады осы жеребеден кейін. Соқыр жеребе деп сондықтан айтылады ғой. Яғни былтырғы жеңімпазбен тағы бір мықты спортшы алғашқы белдесуде кездесіп қалуы мүмкін. Қалуы мүмкін, иә. Сондықтан қиында осы жеребе деген жаңағыдай. Кім-кімнің түсетінін алдын ала білмейді. Соқыр жеребе бойынша қазір. Қазақстан барысы турнирінің өзіндік ережелері бар. Бұл жерде салмағы қаншадан асу керек? Жасы нешеде болу керек? Қазақстан барысы атты турнирға деген 18 жастан астам болу керек спортшы деген жаңағы жүлделі спортшы болу керек, беделі спортшы болу керек және 90-нан астам болу керек спортшы деген. 90-ға дейін емес, 90-нан астам спортшы. Бізде деген бір оқиға болды 2017 жылы деген Хамзин Ерназар күресіп, жеребе тартып отыру, қазір күресіп, бірінші жеңімпаз атанып, Астанаға барып, збордан кейін сәлмағы түсіп кетті 5 килограмм. 85 килограмм болып түсіп кетті. Сондықтан жалпы жаңағы деген өшену рәсімі деген хан шатырда барша халықтың арасында өтеді. Бесіге тұрады, жаңағы таразға тартылады. Сосын жаңағы беліне 5 килограмм штанганың білегін байлап беліне сөйтіп 90-ға жеткізіп өлшегенбіз біздер халықтың арасында. Ол жерде тексермей ма? Жаңағыдай олардың ережесі бойынша шорты және футболкамен өлшенеді. Таразға тартылады. Сондықтан сөйтіп өлшенген палуан. Біздің облыстан жыл сайын Қазақстан барысы турниріне қатысып келе жатыр. Алайда ең жақсы нәтиже көрсеткен Еділ Үсенов қана. Одан кейінгі спортшыларымыз алғашқы сынақтан ақ сүрінді. Сіздің ойыңызша сала маманы ретінде не жетіспейді деп ойлайсыз? Салмақ па? Біріншіден енді салмақ өте көп өзінің рөлін өзгертеді. Салмағына. Салмақ бойынша және деген біздің палуандарға көбірек жаңағыдай тойларда бәстерде белдесу керек деп ойлаймын мен. Жаңағыдай аралап даже уақыт болса бүткіл Қазақстанын шаралап жүру керек жаңағы дәрежесін көтеріп және көбірек опытталу керек деп ойлаймын. Дәл қазір қоржынға қол салған Олжас Сүлейменов облыстағы ең мықты палуандардың бірі. Республикалық турнирге де қатысып қайтқан болатын. Сүлеймен Олжас жайлы айтсақ, Олжас деген екі дүркін республикалық Қазақстан барысы республикалық турнирінің қатысушы, екі рет қатысты. Бірінші белдесуіне Жұманазар қатысты. Жұманазарға аса үйін тұзығырық келеді палуанға қиын болды. Екіншісінде Бейбіт Ыстыбаев қатысты. Сол бағы ашылмай тұр. Жеребеден де өзінің жақсы нәтижесі бар ғой. Жеребе қалай өтеді, солай күресін, солай болады республикалық турнирде. Дәл қазір спортшылар боз кілемнен сыртқа қарай беттеп бара жатыр. Сәлден соң жекпе-жектерді тамашалайтын боламыз. Мінекей алғашқы белдесуге де келіп жеттік. Алдымен боз кілем төріне оралдық және жаңақалалық палуандар көтерілді. Ортадағы төрешілік міндетті сырымдық азамат атқаруда. Енді ортадағы төреші Оразымбет Бауыржан, өзі қазақ күресінен, самбо күресінен спорт шебері. Ұлттық дәрежеде төрешіні қойдық. Екі жағында палуандар көк күртеше Сүлейменов Олжас, қызыл күртешедегі Жағыпаров Дәурен. Енді Сүлейменов Олжас кеше Орал барыс атты іріктеу турнирінің жеңімпазы болды. Орал барысын атанды. Бірінші номер болды. Қарсылас Жақпаров Дәурен деген Жаңқала ауданының палуаны. Жаттықтырушы Ишан Айбек палуанның салмағы өте аздау, 90 килограмм үстінде.
қазақ күресінен жас өспірімде жастар арасында күрескен палуан. Жамбас атысыне ыңғайлы, өзіне ыңғайлы олдасқа. Бойына да неде жаңағы пірім жасауға да өзін тартып жамбасын алып, бір алғашқы опайын. Қазір айту ата өтсегенде қазақ күресінде Құтай ережес деген өзгертілі. Өзгерту енгізілі жаңағыдай. Бұрын деген ескерту беріліп, қарсасынан бүгі ұпай берілді ол. Қазіргі таңда бүгі ұпай ескерту беріледі, бірақ бүгі ұпай берілмейді. Екі ескерту беріледі, үшінші ескерту палуан деген шеттеледі. Дисквалификация дейді ол. Жарыстан шығады. Сондықтан палуандарға мұқият белесу керек, ескерту алмауға тырысу керек жаңағыдай. Тағы да жартылай жеңісін алып, ол енді олжасқа олай қиын тоңдырып тұрған жоқ, оңай күрес жүр. Жаңа қалалық палуан аса қарсыласып та жатпаған секілді, психологиялық тұрғыдан ұтылып шыққан сияқты, сіздің ойыңыз қалай? Иә, Құтай мұндай күресу керек, ондай мүжеде деген өзінің характерін көрсетіп, барлық опытын көрсетіп, не істеп, мындай керек емес әдістерді жасап керек емес, шықса шығады, шықпай жеңілсе жеңіледі. Енді өзінің барша дайындығын көрсету керек қой, барша салынып бәрін күресіп жасап, бір күрес көрсету керек деп ойлаймын. Жеде жаңағыдай енді іріктеу, өзін жаңалаудан іріктеу түрінде өтті, еңбектеніп жеңімпаз атанып, осы облысқа аудан болып, ауданның намысын қорғап келіп тұрған палуанның бірі ғой енді Жақпар Дәурен деген. Қазақ күресі палуандарының да қазір былайша айтқанда әлемдік спортта өзіндік орындары бар. Әлем барысы, Еуразия барысы секілді ірі-ірі додалар өткізіліп жатыр. Дәл қазір ортадағы төреші бүгі пайым берген секілді. Олжас былайша айтқанда еркін ойқастап жүр бозкілемде. Киімдерінен де өзгешелік байқап тұрмыз. Иә, қазір деген киімі де өзгерлік. Берен деген жаңа брендовый фирма шығарады оны. Астана қаласынан тігіліп берен деген. Сондықтан палуан үстіне келген күртешесі дізден төмен болу керек. 5-10 сантиметр және шынтақтан төмен болу керек қолы жені. Сосын материал Құтай өзгеше қаттылау болады берен. Сосын қазір ережеге сай палуандар жарыс мезгілінде Қазақстан чемпионатында әрбір турнирде берен контроль деген шықты қазір. Арнайы төреші бекітіледі, арнайы төреші тұрып берен контрольға тексереді жаңағыдай. Күртешесінің ұзындығын, қолының ұзындығын, жаңағы шортының ұзындығын бәрін тексеріп, арнайы өткізіп тұрады. Берен контрольден өтпеген палуан кері кетеді, жаңағыдай күртешесін өзгертеді. Қамтамасыз ету жағы әрбір ауданның өздеріне жүктелген ба? Спортшысының жаңағыдай бір күн бұрын төрті күні біздер мандаттық комиссия өткізеді. Арнайы мандаттық комиссия, бас төреші, бас хатшы, арнайы комиссияға бекітілген төреші өтіп, жаңағыдай берен контроль, берен күртешесін тексереміз. Палуан заявкасы тексеріледі, жаңағыдай медиктен, медициналық қызметтен өткізілген, тексерістен өтілген палуан болу керек. Қолымен, мөрімен және қасқырдың терісі, палуанның қасқырдың терісі, шапаны болу керек. Сол кезде сол мандаттық комиссияның өтілген палуан осы жарысқа жіберіледі, іріктеу турниріне өткізіледі. Дәл қазір ортадағы төреші ескерту беріп жатыр. Қазақ күресі қаймықпай қарсыласқа қасқая қарсы тұрып белдесетін спорттың түрі ғой. Қорқа соқтап жүрсең төреші де жазалайды. Жаңағыдай тысылыр күресіп, жаңағыдай өтірік күресіп, қол тіреп жүреді палуандар деген, қашып жүреді, кілемнен шетке шығып кеткен жағдайларда беріледі. Дәл қазір жамбас ұпайы көкөрнекті палуанға беріліп жатыр. Осымен белдесу аяқталды. Белдесу аяқталды. Олжас сәлеп техникамен, тактикамен күрес шықты. Көп күшін көрініп тұр, жаңа күшін деген. Олжас терлеп те үлгермеген секілді. Терлеп те үлгерген жоқ, күшін деген алып қойып отыр, жаңа жақсы мықты спортсмендерге, схваткілерге. Екінші жұп палуандар да бозкілемге беттеп келеді. Алдымызда Теректі ауданының палуаны. Бұл палуан деген жаңадан көрнікті палуан, әлі көзге түспеген палуан, қызыл белдеудегі палуан Менеш Бегайдар. Кеше Орал барыс атты іріктеу турнирінде үшінші орын алды. Былай өте тәжірибелі палуан, қазақ күресінен 98-ші жылғы палуан.
бәсекенің аты бәсеге, бірақ достық кілемнің сыртында да, үстінде де білінуі керек. Төрешілік міндетті атқарып тұрған. Оразғали Байбол. Қазақстан барысы турнирінде төрешілік етуде үлкен абырой. Жалпы іріктеу қалай жүргізіледі? Республикалық турнирден бөлек облыстық сайысқа да сұрыптаусыны бола ма? Төрешілер деген енді осы облыстық кезеңге ұтық дәрежесі бар, өте тәжірибелі төрешілер шығарамыз біз деген. Мұнда деген енді тек қана барыс жеңіс және жүлде қоры бар. Бірінші орынға 500 мың, екінші орынға 200 мың және 100 мың теңге тігілген жүлде қоры. Сондықтан палуанда барша билет. Екіншіден енді іріктеу турнир ғой. Сондықтан мұқият қарап, мұқият төрешілік ету керек бұл жарыста. Жаңа да көріп тұрсыз бұрында боковой судья дейді, қаптадағы төреші болды, төреші болды. Қазір жаңа ереже бойынша қаптадағы төреші жоқ, қазір тек қана бір төреші отырады, бас төреші және... Егер төрешінің шешімімен келіспеген жағдайда қандай әрекет етеді бапкер? Төрешілік келіспеген жағдайда жарысты тоқтатады. Жарыс тоқтатып, бейне камерадан қарап, қайталап, көрсетіп, сол жерде бас төреші. Яғни бұл жаңалық қазақ күресіне де келді. Иә. Қазір қамшы лақтырмайды, қамшы лақтыруды алып тастады қазіргі ереже бойынша. Сол ереже бойынша бейне камерадан қарап, тоқтатып, содан зерттеп, соны қарап, есін шығарады. Көппелеу палуанды мұндай мықты екенін білген жоқ. Палуан жаңағы көрінбейтін палуан, бірақ бойы да бар, салмағы да бар. Бірақ бұл палуан белдесуі жақсы, құтай тәжірибесі аздау. Қазір бас төреші деген камерды бейне камерадан қарап шешімін шығарады. Осы үзілісті пайдаланып кішкене Қазақстан барысы жобасы туралы азгем айта кетсек, ол танымал журналист Кіткі телеарнасының бас директоры Арман Шораевтың идеясымен халыққа жол тартқан болатын. Кезекті сапарлардың бірінде ол Алтайдың арғы жағында жатқан моңғол еліне жол тартып, жергілікті халықтың ұлттық мерекесінің тойлану сәтіне куә болған екен. Бұл жердегі ұлттық күрестің үлкен шоу екеніне тамсанған Арман ағамыз қазақ күресінен Қазақстан барысы турнирін ұйымдастыруды қолға алған. Алдымен Қазақстан барысы турнирі облыстық деңгейде Қызылорда жерінде ұйымдастырылыпты. Ал республикалық деңгейдегі алғашқы дода 2011 жылы Дәулет спорт кешенінде ұйымдастырылды. Сол кезде бізде облысымызда ережеге сай, сол кезде 2011-де әр облыстан 4 палуаннан белесті. Жаңа бейнекамерадан қарап шешімін қолдаған жамбас ұпай берілді. Тамаша айтшы салды. Мындегі палуан көпірге түсті. Арқа жауырыны, енді қазақ күрес ережесі бойынша жауыры тегі көріп қой. Таза неге жаңаның төреші деген жартылай беріп тұр. Рациядан көпірге түсті дейді палуан. Алғашқы Қазақстан барысында Жамбыл облысының палуаны Бейбіт Ыстыбаевты Ұлан Рысқұл жеңіп чемпион атанған болатын. Ал қола жүлдені Шығыс Қазақстан облысының батыры Шалқар Жоламанов иеленген еді. Осылайша негізінде Алматы облысында дүниеге келіп, кейін Қызылорда өңірінің намысын қорғаған Ұлан Рысқұл тұңғыш Қазақстан барысы ретінде тарихта қалды. Және сол жылы біздің облыстан қатысқан Еділ сүйінікте біразға дейін барған болатын. Сол Еділден кейін жақсы нәтиже көрсететін әзірге спортшы табылмай тұр деп жаңадан бері айтып отырмыз. Бәлкім бұл биылғы жылы осы олқылықтың орнын толар. Тоқта деңгейін, белгі деңгейін жасалды. Бұл кезде төреші тоқта деп айтып отыр. Ескерту беріліп отыр. Ашық аспан астында ұйымдастырылған сайыс ауа райына да тікелей тәуелді. Қазіргі таңда Қытай ауа райы бұзылып баратыр. Бәріңіз көріп тұрсыз, көкпелеу палуан өте тамаша күрес көрсетіп жатыр. Біз көкпелеу палуаннан мындай теректі аудан палуаннан күткен жоқпыз үмітті. Бұл енді жақсы әдемі күресіп жатыр. Есебі теңесті. Бегайдардың өзі де күтпеген секілді. Ережесін жаңағыдай қол түрегенде бұрын күресте, қазақ күресінде палуандар дебік бітпеші бір біріне дебік тұрмайды ғой, тіпті деген өте әдісті үйреніп алған палуандар бір бірін лақтырғанда төрт тағамдап мысық сияқты құлай береді, төрт тағамды береді, төрт тағамды береді. Сондықтан төрешілерге өте қиындау болып кетті ұпай беруге. Сондықтан күрес ережесіне тағы да төрт тағамға түскенде жаңағы саусағы тиген бойда ұпай бүк ұпай береді деп шешім қабылдады. Бегайдар қарсыласын бір айналдырғанда шыр айналдырып жүр. Енді қанша дегенмен де
қарсыластың міне мына жерде қарсыласы жерде контратака дейді қарсыласына қарымса шабуыл қарсат жасап өзін айналдырып жіберді бегайдар бұл жерде тәжірибе ойнап кеткен секілді тәжірибе ойнап жаңағыдай сосын қолапайсыз зат жасалды директордан палуан қолапайсыз зат жасады дайындамай захватсыз сондан күтіп алып өзіне контратака алдағы уақытта жақсы нәтиже көрсетуі мүмкін палуандардың қатарына қосуға келетін секілді қарсылас алға да жақсы дайындықпен келсе жақсы дайындаса бұл палуаннан үлкен үміт күтуге болады бөке орданың палуаны шығуда ортаға хаос бұл жастар жасөспірімдер арасында күрескен палуан бұл палуан орда ауданның жеңімпазы орда барысы енді Закарев Дәуренге келсек бұл спортшы өте аса ауыр палуан салмағы 135 бойы 2 метрден астам өте беделді палуан енді осындай барыстар шықсан деп ойлаймыз енді 99 жылғы палуан жаңа өсіп келе жатқан ұрпақ осы Дәуреннен де үміт күтеміз Дәурен деген дзюдо күрестен ыңғайлы палуан дзюдо күрестен көп күрескен палуан енді Дәурен деген жақсылап баптап шыңғырлаудан енді Қайсар ағамыз не істесе біршама жетістікке жететін палуан неге десе нағыз қазақ ағасымен інісі белдесіп жатқан секілді көтеріп алды оппа бүгі ұпай берледі жамбас ұпай берді тазаға тастауға да мүмкіндік болған сияқты еді әлде бірден ондай шешімге барғысы келмеді ме қиындау болады бұл кездесу енді аса ауыр палуанға түсті орнынан қозғау да бұл міне жартылай жеңіс береді тағы жамбас ұпай беріп жатыр жамбас ұпайы қыз беру палуанға қандай тәсілге иек арту керек спортшы ретінде не айтар едіңіз осындай ауыр салмақта қарсыласыңыз болса қарсыласына күрескенде көбірек қимылдау керек бұрында тұрмау керек шаршату керек беліңді бердің осылай тазаға түстің деген сөз қиын деген сөз захватын бермей қимылдап былай давай жүргізіп палуандықты шаршату керек жанкүйерлердің жанайқайын естіп тұрмыз көбіне осындай жағдайда салмағы жеңіл палуанға жергілікті халық қолдау көрсетеді келесі болып жәнібектік және оралдық палуандар боз кілемге шығады екен оралдық палуан жаңадан шығып келе жатқан палуан 99 жылғы спортшы енді біздер оны бұл палуанды түйе палуан қосып жүрік асылханды деген жаңа тәжірибе алып осы түйе палуанды билеп жүрген палуан деп ойлаймын оның қарсылас туралы қандай ақпаратыңыз бар жәнібек ауданының палуаны ойналиев ниязбек бұған дейін осы қазақстан барысы реттеу жарысында күрескен белдескен палуан енді ол палуанның уровені деген жаңағыдай облыстық жарыстарда күрескен палуан және ауданның жеңімпазы болып келіп отыр бізге ешқандай аңдыспай бірден бүк ұпайын алды енді қыз ұйу сразу атака бірінші нөмір болып жұмыс істеп жатыр мына жерде атакамен басады төреші киімінде кінәрат барын байқаған секілді поясын дұрыс байламаған белбеу дегеннен шығады бұрынғы кезде спортшылардың белбеуі тезірек босап кететін секілді еді енді оның бәрі тактика ғой жаңағыдай белбеу жаңағы борцовканың бауы дегендей өзінің тактиканың бір түріне кіреді оны да жаттықтырушы тактиканың бір түріне бала палуанға енгізеді жаңағыдай палуан уже шаршап яғни боспай байлап қояды иә бос байлап қояды жаңағыдай күресіп жатқан кезде шаршап төрт минут белдесіп және уақыт құтай қысымы құтай қалған уақыттарда палуан шаршайды күшін деген өзінің күшін көп не істемеу осы жаңағы отырып жаңағы өтіріктен балын байлап алады пояс шешіліп кетеді біздің арнайы қонағымыз өнер барысының қатысушы жаңағыдай бізде осы жарысымызға құрметті қонақтар келіп қатысып отыр өзі көргендей енді облыс әкімі алтай сейдірұлы көлгенов қатысуда жанкүйерлер келіп көрсетіп отыр бәйтерек ауданының әкімі даңқты палуан асхат шахаров үш дүркін әлем чемпионы сол кісі қатысуда облыстық мәслихат депутаты жәкебаев мұрат орынбайұлы қатысуда
жанадай самой вышкен Улен Чарган, Унир Краны, Артур Даулетяров катсуда, Артур мен Райым деген. Унир барсына катсыган Акболат Утебаевта тамаша болду. Жанадай Унир барсына катсыган Акболат Утебаевта катсы. Бүгүп пайым берип отур. Кызыбек Палуан, көрүнүзү калай? Бүгүн белсенде бастат күрөшүн. Күрөшчү энди асыкан өтө. Ар бир спортчунун өзүнүн тактикасы бар. Кээбирөөлөр карсыласын шаржатып атыш жасаса, бул спортчулар абжыландай кыймылдап, эмне болсо да биринчи аракет этүүгө тырышат экен. Бул жанкүйлөргө ұнайды го. Жанкүйлөргө ұнайт, бир зрелище өзүнчө бир жакшы атыш жасап атыш көрсөткөн соң күтөт карап аткан палуандар, карап аткан жанкүйлөр азыр палуандардан жакшы атыш көрсөтүп атыр. Жанагыдай эң адем чыгатын атыштардын бир түрү бол деген кеудеден асырып лактыруу, бросок через грудь дейді го. Сонун лактырганда өтө адем чыгат. Жана ичинен орайт, аткылат дейт, ичинен орап шалуу тоже адеми чыгат. Палуандын эки аягы деген жогору көтөрүлүп самолет жак жана айналат. Адеми атыштардын көбүнө казак күрөшү десе жамбас оюбузга оралат. Казактын кара жамбасы тек гана казак күрөшү менен алысатындар үчүн эмес, башка да спорт түрлөрү менен айналысатын палуандарга көп көмөгүн тийгизген. Мисалы даңктуу палуан Дәулет Турлухановдун өзү жамбас атысымен бираз жерге барган го. Алтай жеңиске түшүп жакшы атыш жасап аяктан шалып салды. Эндиги атап өтсөк жанагы жамбас упайына, жамбас атысына токтосок тагы да жартылай жакшы. Ниязбек осы белдесүүдө жакшы өзүн жакшы көрсөттү. Ниязбектин азыр төрөш колун көтөрөт. Жанбектик палуан каршыласын абдан чарчаткан секилди, соңунда али калмай өзү де жеңилгенин мойындоого мажбур болду. Келеси жоп ортага чакырылды. Хамзен Ерназар ортага чакырылып атыр. Шамбар тамчылап бастат. Яғни жаңбыр жауып турган кезде килем суу болот. Суу болот. Карсыластардын кыйноо кыйын тугузат энди. Тайганак кубат аяктарды. Хамзен Ерназар республикалык турнирибиздин эки дүркүн катышчы. Бул самбо күрөшү, дзюдо күрөшү, казак күрөшүнүн спорт чебери, өтө тажрыйбалуу палуан, беделдүү палуан облусубуздан 2017 өткөн алаш барысыбыздын жеңимпазы болду. 1 миллион жүлдө коруна ээ болду. Оказ Фиржанга токтолсок, бул палуан Кара Түбө ауданынын Аскар терисине ээ болот. Кара Түбө ауданынын палуаны, бирок тууган жери бул палуандын тууган жери Атырау облусу Миял ауданы. Сыяктан келген палуан легионер деп атап өтүүгө болот. Өтө Атырау облусунда деген легионер деп жакшы әңгүмөнү баштадыңыз. Мисалы Хамзин Ерназардын өзү бир жылдары Жанибек ауданынын атынан чыккан болотун. Ар палуан өзүнүн тууган жеринин гана намысын коргаган дурус сыякты менин жеке пикирим. Негизинде силай жана Миндешбек айдар да Касталовкунун туумасы, бирок Касталовка ауданынан Хамзин Ерназар өзүнүн кандидатурасын чыгарса, Миндешбек айдар киши Таскал ауданынын барысына күрөшүп жеңимпаз атанып Таскал ауданына, яғни уруксат этилди го. Уруксат этилди. Бәрі бір облыстың палуандарымыз оған болады. Жаңағыдай басқа облыстан күрессе біздің облысымызға онда арнайы регистр жасалып, соңынан жергілікті справкасын беру керек тиіс. Сондықтан сержан осы Қара Түбе ауданының барысына күресіп жеңімпаз атанып дайындалып осы Қара Түбе ауданына намысын қорғап жатыр. Қазір баршаңыз көріп тұрсыздар, күннің мезгілі өзгеріп жатыр. Күннің жамбыр жауып бастады, сыркырап жауып тұр. Спортшыларға өте қиын мындай. Бұл қазақ күресінің де басты ерекшелігі сол, аяқтан ұстауға болмайды, қарсыластан қашуға болмайды. Жауының алдында тізесін бүкпеген нағыз қайсарлықты көрсететін спорттың түрі, тамаша түрі. Соңғы кездері бұл қазақ күресінің ережелеріне өзіңіз айтып отқандай өзгертулер енгізіліп жатыр екен. Анда енді сержанның өзінің арнайы бапкері, жеке бапкерімен келді. Жеке бапкері жеден
Көрчістер аяғы тайып бастайды қазір төреш спортшыларын. Төрешіге де бұл шешім шығару өте қиын мұна жеде. Аяғы тайып құлады ма және әтіс жасап құлады ма палуан. Көрінді бұна. Мұна жеде қалай көрчістер баша аяғы, екі аяғы тайып жамбасына құлады. Өзімен өзі аяқ тайып кет. Қара төбел палуан өзінің наразылығын білдіріп жатыр. Жамбасқа деп иә. Иә. Бірақ төреші көріп тұр мына жерде. Басты аяғы екі палуанға да мұқият өте көріп тұрсың міне. Мына жерде жартылай жеңіс берілді. Жартылай жеңіс. Өте тамаша атыс. Өте тамаша атыс болды, бірақ команда жетекшісі аяқ тайып кетті дейді. Мына жерде аяқ тайған көрінген жоқ. Мына жерде қолын күшімен Ерназардың өзін жаңағыдай коронный приемы дейді ғой, өзінің жаңағы қолмен қолының білегі мықты да Ерназардың жаңағыдай палуандардың білегі де жүрегі де мықты екенін көріп тұрмын. Жаңағыдай қайырып белеседі, сондықтан бәрі көріп тұр, сол жартылай жеңіс ұпай болған. Дайындалып отырады Нұрмұханов. Салмақ жағынан қара төбел палуан басым Ерлан. Енді Ерназарға қазір көріп тұрсыз, салмағы 90 келе, жаңағы сборда неде жүгіріп тренировкадан кейін салмағы өте палуандарда салмағы түседі. Мұз үстінде жүргендей тайғанақтап деген тіркес осы тұста келетін секілді. Қазір қос палуан бір бірін итеріп әдіске емес қалындай жолмен болса да құлатуға тырысып жүрген секілді. Әсіресе бұны көк белбеулі палуаннан байқап отырмыз, өйткені өзінің дене тұрғыда салмағы да басымырақ болғандықтан кілемнен итеріп шығарғысы келеді. Сержан тәжірибелі палуан, самбо күресінен қазақ күресінен спорт шебері палуан. Жақсы, бірақ Ерназар оңайлықтан бермейді. Мына жерде бүг ұпайын беріп жатыр көк белбеулі палуанға. Таза бүг ұпай берілді. Екі көрермендердің де тарапынан, бапкерлердің де тарапынан наразылық күшейе түсті. Кілем суы тайып жатыр. Тайып жатыр жаңағыдай. Таза әдіс жасалмай жатыр деп. Күрестің аты енді палуандар күресу керек бұл жерде. Мынандай әңгіме бар ғой, футбол кез келген ауа райында да ойнай ала береді деп. Бірақ бұл күрес, сондықтан да бұндай жалғаса беретін болса төреші тоқтататын шығар. Сол ойлап тұр жаңағыдай, қазір төреші өзін жарысын тоқтатады деп. Жаңбыр күшейген байлайда жаңа төреші айтып жатыр, кілем көріп тұрсыздар, мына жаңбырдың өзі күшейіп бара жатыр. Мына жерде спортшы көрінеді, қолын байлап. Мына жерде уже Ерназар мұқият күресіп тұр екінші номер болып. Мына жерде аяғы тайып кетті, төреші бүг ұпай беріп жатыр. Негізі шешім қабылдайтын ортадағы төреші ма? Ортадағы төреші және бас төреші және руководитель коварадиді, кілем жетекшісі. Үш адам мнениесі мына жерде жүргізеді. Жаңағыда көреді сол рациядан, төрешілер рациямен шығып жатыр да. Жаңағыдай бас төрешімен арнайы сөйлесіп тап тұр, мына жерде бас төрешімен ұпай бар ма жоқ па, жаңағыдай тоқтат. Ерназар мындай жаңбырда бөрлі ауданда күрескен, осылай жаңбыр жауып тұрған кезде, яғни жаңбырдан тәжірибесі бар дейсің. Зүлекков Павелмен белдескен осы именно осы шаршы жаңбыр жауып тұрды, екеуі құйып бір бірін сүйреп. Мысалы футболдан алматылық Қайрат жаңбырлы күні жеңіске жетеді дейді. Осыны өзімізге аударатын болсақ, Хамзин Ерназар жеңіске жетіп жатыр. Яғни бір жағынан да жақсысы бар дейсіз. Иә, Ерназарға жаңбырдың жауғаны да бір жақсы, өзінің орнын тапқан сияқты Ерназар. Оқасов сержанды ұтып алды. Қазір төрешілер шешім қабылдайды, жарысты тоқтатады әлде екінші күнге жалғастыруға. Ауа райының қолайсыздығына байланысты бәсеке әрмен қарай жабық кешенде жалғасқан болатын. Бірінші айналымның соңғы жұбы Нұрмұханов Асқар мен Мұсағалиев Ерлан екеуі белесуде. Екеуі де қос палуанды да Қазақстан Барыс атты республика турнирінің қатысушы. Екі палуанды да өделі беделі палуан, тәжірибе мол палуан. Нұрмұханов Асқарға келсек, кеше самбо күресінен 5-ші жазғы Қазақстан спартакиадасының күміс жүлдегері, жүзгелеге күресіп күміс жүлдегері болды. Өткен жылы іріктеу бәсекесі Бөрлі ауданына қарасты Ақсай қаласында өткен болатын. Ол өте жоғары деңгейде ұйымдастырылды. Биыл Бәйтерек ауданына бұйырған екен. Жалпы
осы жерде өткізу керек деп кім анықтайды? Жаңағыдай ауданның басшысы анықтайды. Жаңа далада өткізіп енді рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында, ұлы даланың жеті қырын жүзеге асыру мақсатында сондай бағдарламаларды жүзеге халыққа насихат болсын деп жаңағыдай ұлы дала кен даласына кілем жайылып халыққа насихат болу үшін солай кілем жайылды далада киіз үй тігіліп. Алайда ауа райының қолайсыздығына байланысты біздер енді спортзалға көштік. Сыртта жаңбыр жауып тұр дәл осы қазір. Жанкүйерлер бұл жерге де өте көп жиналған екен. Жанкүйерлер бос орын қалмады. Почти мында жоғарыда 500-ден астам жанкүйер қарап тұр. Өзінің аудандарына, аудандардың палуандарына, беделі палуандары болғасын жанкүйерлер көп болады деп есептеймін енді. Асқардың настрой жақсы мына жерде. Настрой енді жақсы настроймен белдесті. Екеуі біріншіден белдесті. Бірақ Асқар берген жоқ бір белдесуінде. Әр уақытта да ұтып жүрді осы Ерланды. Ерлан кеше облыстық Динамон жеңімпаз атанды. Динамо жарысына самбо көрсетті. Осы дәстүр жалғасса Асқар осы жолда жеңіс тойын тойлайды дейсіз ғой. Екеуінің бойлары да салмақтары да бірдей. Бойлары бірдей болғанмен ойлары әртүрлі. Ойлары әртүрлі және Асқардың тәжірибесі самбо күресіне өте мол да. Самбо күрестен енді мықты бір беделді спортшы Асқар. Самбо күресімен айналысатын палуандар қазақ күресіне келсе қаншалықты жетістікке жете алады деп ойлайсыз? Енді самбо күресінде самбода аяқтан ұстайды. Ерекшелігі аяқтан ұстайды, партерден белдеседі, партерде жаңағыдай ауырту әдістері бар. Ұстау әдістері бар енді қазақ күресін тек қана стойкіде көрсетіп тұр. Қазақ күресі қазір дзюдоға ұқсап кетті дейді. Соған айта берсек жаңағыдай дзюдоға жайлап ұқсас. Аяқта ұстауы жоқ, ережелері жаңағыдай үшінші ескерту берсе шеттеледі, жарыстан шеттеледі, дисквалификация беріледі. Сондай бір өзінің ұқсас әдістері бар. Жартылай жеңіс дейді жаңағыдай, вазари дейді оларда. Таза жеңіс, япон сондай ақ. Бірақ оларда жаңағы палуан әдіс жасағанда өзінің әдемісіне қарайды. Жаңа әдемі айналып келіп түсіп, қырына түсіп сондай япон төреші, япон беріп жібереді таза жеңіс. Ал бұл да біздер көпірге түскен жағдайда және бір жақ қырына түскен жағдайда тек қана жартылай береміз. Жауыры тиген жағдайда біз таза жеңіс беріледі. Әдеміліктің аты әдемілік, бірақ ереже басқаша, өзгешелеу дейсіз. Ереже өзгешелеу, иә. Жаңағыдай ауада деген айналып палуан келіп қырынан түседі жаңағыдай. Бірақ қарап тұрған көрермендер таза деп айқайлайды. Таза деп айқайлайды, бәрі таза деп ойлайды. Бірақ төрешіге қырынан түссе қалай құлайды палуан, солай төреші деген әдісін береді. Жаңағыдай ұпай санымен қазір Асқар алда келе жатыр. Бір оқиға болды 2014 жылы облыстық кезеңнен Үсенов Еділ мен Қалақов Дамир деген палуанымен шықты. Жаңағыдай Алматы қаласының допинг контрольден өткен тексерісінде Қалақов Дамир допинг контрольден өте алмай 3 жыл дисквалификация шеттелді. Осындай ақ жаңағыдай қанында допингтің өзінің несі табылды, составы. Қазір күртешесін ауыстырып жатыр. Жалпы киімдері жыртылып кететін жағдайлар жиі болып тұра ма? Мұнда енді жаңағыдай жеңнен төмен болды ғой, бірақ жарыста деген болады куртка жыртылу. Қазақстан барысы турнирінің тарихына аз кем тоқталған болатынбыз. Біздің облысымыз намысын грек-рим күресінің палуандары біздің намысымызды қорғады. Еділ Үсенов күресті, Ақтөбенің палуаны күресті және олимпиаданың күміс жүлдегері Георгий Турцуми белдесті дзотс келесі салмақ. Және Нұрмұхан Тілалиев деген палуанымыз күресті грек-рим күресінен әлем чемпионы палуандар. 2012 жылы Қазақстан барысы турнирін жамбылдық Бейбіт Ыстыбаев ұтып алған болатын. 2013 жылы қойылатын талаптар өзгерді, күшейді. Яғни ең айтулы спорттық доданың финалына шығу үшін палуандарға 3 іріктеу кезеңін артта қалдыру керек болды. Жақсы сыйақының болуы палуандарды алға қарай жетелейді ғой. Біздің облыста да өзіңіз айтып өткендей 500 мыңға көбейген екен. Келесі жылы одан да артуы мүмкін. Бұның өзі қазақ күресіне деген көзқарастың жылдан жылға жақсарып келе жатқанының белгісі болса керек. Жаңағыдай енді қазақ күресіне үлкен жүлде қойған өте палуандарға үлкен насихатты және ынталандыру береді жаңағыдай.
палуандар бір жағынан енді іріктеу турнирі, екіншісінен де жүлде де жақсы болған, жақсы ол палуандарға да құтай мотивация дейді, жаңағыдай ұтылуға тырысады. Қазір Асқарға ескерту берді. Не үшін? Тіреп күрескен үшін? Асқар ұпай санымен алда, қазір алда жүріп жатыр, және уақыт аз қалды. Жаңағыдай ойлау, мен ойымша самбының тактикасын қосып, жаңа түресіп, қиқарақтап, қашқақтап күресіп бұл кездесуде. Енді екі палуан да үш минуттен астам белесті, екі палуан шаршады. Тәлмақтары үлкен ғой екеуінде де. Енді Асқат бұл жерде екінші номер белесуде көрсе, Асқай демалып, астан белесіп, жаңағыдай айқайласып отырып, айқайлап жаңағы подсказ беріп жатыр. Асқат кішкене күшінде деген сақта, Асқарға алда деген сенімен сөйлемені олжас күтуде деп сындай-сындай подсказдар беруде. Қозгілемдегі палуандар жанкүйерлердің жанайқайын естей ме? Жанкүйерлердің жанайқайын естілмейді бұл кезде көрсетқаны. Бапкердің айқайлағанын естуі мүмкін. 2 секунд уақыт қалған екен. Қарсыласы 2 секунд қалғанда жеңілсін өзім ойындап, ұпайын берді. Ақ туын көтеріп, төрешінің... Асқар келесі айналымға жолдама алды. Дәл қазір екінші айналымда Олжас Сүлейменов белесет, жүрісінің өзі, болмысының өзі бөлеген. Олжас биыл салмақ қосқан екен, беделі палуан бірнеше рет қазақстан барысында күресті, енді жақсы нәтиже көрсету керек енді палуан. Қарсыласы да өте қарқынды. Өте қарқынды, жас қыран десе жас қыран, Мендешев Бегайдар. Бұл бала жас барыс атты республика турнирінің күміс жүлдегері, республика турнирінің жеңімпаздары, қазір жақсы Батыс қазақстан облысының ересектер арасында құрама командасына кірді бір палуан. Жақсы нәтиже көрсетіп жүр енді. Олжас былтыр осы Орал барысында күресіп ұтылған осы Бегайдарға. Екі палуан да бір залда жаттығады. Бір-бірінің тәсілдерін өте жақсы біледі. Облыс көлеміндегі талай турнирлерде кездескен, бірде Бегайдар жеңсе, бірде Олжастың асы қалшысына түскен. Бұл жол енді бақ пен бап қатарсынға түсет, қайсының оза шабарын сәлден соң көретін боламыз. Олжастың тәжірибесі мол, дзюдо күрестен спорт шебері, Олжас самбо күрестен спорт шебері. Санын шапалақпен бір ұрды, енді қарсыласының жағдайын қарап, оны да қалтықпен ұрып аламын деп үміттеніп шыққан шығар. Сәлден соң көретін боламыз. Кімнің қандай деңгейде екенін. Екі палуанда да постоянно үнемі. Үнемі білдесіп жүрген палуандар. Жалпы қазақ күресінсек тарихы есімізге түседі ғой. Алғаш рет республикалық жарыстар бағдарламасына 1938 жылы енгізілген екен. Одан кейін... Сол 38 жылға тоқтасақ, бізде 39 жылы бүкіл қазақстандық спартакиадасында Қаратөбе ауданын атамыз деген Еңсеп Досқалиев белдесіп, өзінің салмағынан жүлде бірінші орын алып, түйе палуанына күресіп, тұңғыш рет осы Батыс қазақстан облысымызда тұңғыш түйе палуан атағына ие болып, осы қалқошылар спартакиадасының жеңімпазы атанды. 2014 жылы Ерлан Сержан деген палуан, Қаратөбе ауданының палуаны осы іріктеу жарысымызда екінші орынға иеленді. Күлбай Темірланға жеңісін берді. Сол палуан республикалық турнирімізде республикалық турнирге барды, алайда тез ұтылды. Тез ұтылды жаңағыдай. 10 секунд уақытта жеңісін жіберді. Тәжірибе жетіспеген шығар. Тәжірибе жетіспеді. Бірінші рет қыз белбеу палуанға ескерту беріп жатыр төреші күреспеген үшін. Бұл жерде айтыс жоқ. Бегайдар ой шайлақтырған сияқты. Жаңағыдай. Бірақ қауқары келмей қалды. Қазір ескерту алу деген қазіргі таңда қазақ күресінде ескерту алу өте қауіп. Неге десеңіз, көрсе сол үш ескерту берсен күрестен шеттетіледі. Сондықтан балуандарға күрес көрсетіп, тактикасын өзгертіп, тіреспеуге, белсенді күресуге тырысу керек. Тірескеннен күрескен жақсы деген мақал шығады екен. Тірессең түбі төреші жарыстан шығарады, не болмаса. Осы Орал барысында Сүлеймен Олжас пен Мендешев Бегайдар финалға белдесуге жолдамаға белдескен. Осы Орал барысында іріктеу турнирінде ол жолы екеуі белдесіп ұпайы тең болды да, белдесу әдісімен Сүлеймен Олжас жеңіске жетті.
жарысында жеңіске жеткен, Орал іріктеу жарысында жеңіп. Ол жолы Олжастың асығы алшынан түсті, бұл жолы Бегайдардың бағы да бабы да келісіп тұрған сияқты. Бірақ кімнің ұтатынын Бозгілем көрсетеді. Екеуі бірнеше рет белдесті. 2018 жылы жаңағыдай Орал барысында іріктеу турнирінде Мендешев Бегайдар екеуі күресіп, Сүлеймен Олжас екеуі күресіп, Мендешев Бегайдар таза әдіспен жеңіске жетті. Биыл Сүлеймен Олжас жеңді. Енді көреміз қайсы ұпай санымен қазір Сүлеймен Олжас бір бүгі ұпайымен алда келе жатыр. Мендешев Бегайдарды ұту оңай емес. Ол да тәжірибелі палуан, күресі өте жақсы, оң жаққа да сол жаққа да атыс жасайды. Ортадағы төреші туралы да аз кем ақпар бере кетсеңіз. Ортадағы төреші Абу Орынтай деген төреші, бірінші дәрежедегі төреші, Орал қаласының жаттықтырушысы жасайды. 2019 жылы бұл федерацияның шешімі Абу Орынтай ең үздік жаттықтырушы атағына ие болды. Бегайдардың шеберлігіне куә болдық. Арқамен кетіп бара жатып, әржіландай қимылдап. Бұл жағдайда қазір төрешілер шешім қабылдайды. Бүгі пайын Мендешев Бегайдарға беру керек. Неге десеңіз, қазір бейне камерадан қазір қайталап, қазір қарайды. Бұрынғыдай әр бапкердің кілемшетінде отырмауы, қамшы лақтырмауы деген сияқты. Бір төрешілердің де жұмысын жеңілдеткен сияқты. Қысымды азайтып. Бүгі пайын қызы белбеуге берді. Екі бүгі пайымен қазір қызыл белбеу палуан алда келеді. Мына Бегайда ұтылып жатыр, жақсы сақпатын, өте күшті алып алды өзі. Мына жерде өте қауіпті. Төреші тоқтатып жатыр шетке. Өте қауіпті. Мына төреші көріп тұрсыздар енді. Олжастың жағдайы өте шамалы, екі ескерту алды. Үшінші ескерту берсе, мына жерде бүгі пайы көк белбеу палуанға. Үшінші ескерту берсе, қызыл белбеу палуан жарыстан шеттетіледі. Мына жерде қызыл белбеу палуанға күрес көрсету керек. Ұпай саны қызыл белбеуде 2 бүк, көк белбеуде 1 бүк. Өзіңізде осындай тартысты белдесулерде төрешілік міндетті атқарып жүрсіз. Өте қырағылық қажет бұл жерде. Енді екі палуанды да өте жақсы палуан, екеуі де күрес жүрген палуан, екеуін де қимайсың енді ұтылуына. Екеуі де күрескен жақсы енді. Бірақ енді біздер жас палуандар өскенін қалаймыз, жас үлкен Бозгілемде өнер көрсетіп өскенін. Бірақ енді жас палуан болғанмен өзінің жастығын көрсету керек, өзінің тактикасын, техникасын көрсету керек мына жерде. Ва, таза жеңіс. Әдісті негізі Бегайдардың өзі жасады. Атысты Бегайдар өзі бастат, да қанса жасаған жоқ, бастап жасатты әтісін деген. Ол жасыны контратакмен бұл жеңісте жеңіп азатанды. Бегайдардың кәдімгідей ашыланып қалған байқадық. Бегайдар ашыланып, назарын білдіріп атыр енді, менде бір бүгін бар деп. Менде төрешілер көріп отыр, камерден бәрін беріп істеп отыр. Ешқандай қате болған жоқ төрешілерден. Дәл қазір шыңғырлаулық және ақжайықты палуандар бәсекеге түседі. Асланбек енді осы қос азамат туралы не айтар едіңіз? Асланбек енді бізге Ақжайық ауданы өзінің спорт түрі еркін күрестен келді. Еркін күрес спорт түрі кеше ардагерлер арасында күміс жүлдегері болды. Облыстық ашық жарысымыздың оң жақ тізесінен жарақаттанып алды. Сосын жарақаттанып алса да мен белдесем де қанша күресем деп шығып тұр. Оған да қошемет. Қайсарлық мінез. Енді жасы да 87 жылға палуан, ең үлкен палуан деп. Осы жарыс палуандардың арасында ең үлкені көрсетін башаққа күреседі. Дәуреннің қызыл күртешеде екендігін айта кетейік. Дәурен енді жеңімпаз анықталып тұрған сияқты. Мына жерде Дәурен жақсы, өте өзінің ыңғайлы әдісінің ыңғайлы аяқты салды, бірақ өзі құлап қалды. Асланбек көрініп тұр, бір аяғы жарақат алғаннан кейін жарақат алып шықтыған, бірақ до конца күресіп тұр. Негізгі әдістердің бір аяқпен жасалатындықтан бұл жерде аяқтың жарақаты деген өте үлкен кедергі келтіреді. Дәурен бұны байқап та жүр. Қазір қайталайды, жаңағыдай аяғына салып бүгі ұпайы. Дізеге құлаған сайын жарақатты ушықтыра береді ғой.
Асланбек енді вольный күреске күресет, жоғардың күресет. Вольный күрестің ерекшеге бар, аяққа өтеді, аяқтан ұстап күресет, белесет, мені сияқты приемдар жасайды. Аяқтан ұстап қойған жағдайда қазір төреші қандай жаза қолданады? Ескерте береді, жамбас, ескерте береді тұр. Оны кетті. Жартылай әдіс береді, жартылай. Жартылай әдіс. Дәуреннің айқын басымдылығы. Дәурен енді жартылай жеңісі бар, бүгі бар. Жақсы келатыр, алда келатыр. Дәурен көп шаршап тұрған жоқ мен жерде. Бірінші нөмірі өзінің әдістерін жасап, бірінші нөмірі болып күресіп жатыр. Күресін көрсетіп жатыр міне. Дәурен де біліп тұр ғой. Қарсыласының жарақаты бар, сәл нағы жеңіл. Сосын көп шаршамай, кішкене боз кілемді сезініп, келесі белдесулерге оңай болсын деген оймен жүрген сияқты. Өйткені шындап кірісетін болса, мен жерде міне таза жеңіс. Айтқандай біздің сөзімізді естіген секілді. Подход әдісімен шалып. Ортадағы төреші Дәуреннің қолын көтерді және Дәуреннің қандай денелі екендігін төрешіге қарап та байқауға болады. Нағыз қазақтың батыры деп айтуға болады. Атаңшылық апайтөс алыптары ақжайықтың осы азаматтар. Қасқырдың терісін қазір иығына салып, Дәурен алшаңдап кетіп барады. Жәнібек аудан ойналып Ниязбек бірінші кезеңі өтті. Бір жағынан жарыс деген екі күнге созылып, спортшыларға өте оңай, жақсы демалып, ұйқыларын қандырып, тамақтарын ішіп, жақсы дайындықпен келіп тұр деймін бүгін. Жаңағыдай кедергісіз спортзалда белесіп отыр. Жабық кешен, ешқандай ауа райы кедергісін келтірмейді. Қарсыласың белгілі. Ерназарға жақсы болды енді. Ерназар қазір Оңалиев Ниязбекпен белеседі. Осы жарысты тамашалап отырып, кейбір спортшылардың қолындағы қасқырын отырғыштың үстіне қойғанын көрдік. Кейбіреулер төрешіге тапсырады. Тіпті кейбір палуандар жаңағы алып келген қыздарға да бергенін көрдік. Қыздарға арнайы түсіндіріле ме? Қасқырын терісі мына жерде төреші қабылдап орнына бекіту керек. Және төреші деген жамылдыру керек. Арнайы Қазақстан барысының ережесі бойынша төреші жұмыс істейді мына жерде. Қыздар тек қана жаңағыдай алып келіп, алып кетіп тұрады. Қошемет білдіріп палуанға. Ол қателікті өзіңіз де көрген шығарсыз. Көріп отырмыз, төрешілерге айтып отырмыз, бірақ мына жерде палуандар өздері береді. Ерназарлар енді көрінді сол енді бәленбай жыл тәжірибесі бар. Тәжірибесі бар. Республика жарыстарда күрескен палуан сразу. Қасқырды қалай көтеру керек екенін жақсы біледі. Қалай ұстау керек екенін әдемі етіп беріп жатыр. Шығудың да өзінің тәсілі бар дейді ғой. Кілемге шығудың әдемі шығып жаңағыдай қошемет білдіріп палуандарға. Бір біріне қошемет білдіру, көрермендерге қошемет білдіреді қазір палуандар. Бұл спортшылар бұрын бір бірімен белдескен бе? Бұрын белдеспеген. Оңалиев Ниязбек бірнеше шықты, бірақ екеуі кездеспеген палуан. Ерназар енді көп білегі мықты палуан, көп күшін деген қолын күшімен көрсетін палуан. Қайырып жаңағыдай тәсілдерін жасайды, аяққа шалады. Қызбүйлігі ескерту беріп жатыр қызбүйлігі палуанға. Сайдың тасындай іріктелген 14 палуан белдесіп жатыр. Жалпы облысымыздың қай өңірлерінде осы ұлттық құндылығымызға көбірек көңіл бөлінуде? Осы өзіміздің қазіргі рухани жаңғыру атты. Міне мына жерде өте тамаша әдіс жасады. Ниязбек өте тамаша әдіс жасады. Жаңағыдай жамбас әдісін, бірақ өкінішке орай қолын жеңінен алу керек. Екі жаңағы белінен ұстап жасаған әдіс до конца болған жоқ. Жаңа бүгі ұпайын алды, бірақ сондықтан Ерназарға деген құтай мұқият күресу керек бұл жерде. Енді атап өтсек, енді рухани жаңғыру бағдарламасын жүзеге асыру мақсатында бізде өте көп қазақ күресінің көп жарыстары өткізілді. Соның ішінде Сырым ауданы, Бөрлі ауданында мына жерде таза жеңіс берілді. Ерназар мына жерде қарсы әдіспен таза жеңіске жетті. Жәнібектік палуан сәл босаңсып қалған сияқты. Сәл босаңсып. Кетіп бара жатып артына қарау керек еді.
Құттай, мұқайты күрсуге жаңа-жаңа ашылып, әтті жасап кеткен Ниязбек, бірақ өкінішке орай жеңісін жіпеді. Қарсы әтіспен Ерназар өзін шеберлігін көрсетіп, жеңіске жетті. Сырым барса Нұрмұханов Асқар бірінші кезеңінде Мұсағали Ерланды жеңді. Енді кезекте мұна Көлібай Темірланмен шығу керек. Тәжірибелі палуан Күлбай Темірлан деген бірінші айналымда босболт жеребе тартып өресімде ол да палуандарға бір жақсы нәтиже босболған бір айналым демаласын палуандар жаңбырды көрмеген жігіт десеш жаңбырды көрмеген жігіт жылы жерде таптаза алы шықып келатыр жүрісінің өзі бөлек Темірлан деп өте тәжірибелі батыр азамат тәжірибелі палуан қасын барсын екі дүркін Қампалуан облыс кезеңінде екі рет отты, жеңімпаз атанды Темірлан. Екі дүркін қатысты. Өткен жылы, егер қателеспесем, финалда осы екі азамат белдескен сияқты. Финалда екі азамат белдесіп, Көлбай Темірлан жеңіске жетті. Былтыр Ақсай қаласында. Асқардың жасы біразға келді. Асқан 87-ші жылғы палуан. Темірлан 95-ші жылғы жігіт. 95-ші жылғы жігіт енді. Асқарды ардагер деп айтуға болады осы бүгінгі жарысымыздың. Темірлан өте жақсы настроймен шықты. Көрініп тұр. Тыңғой. Тыңғой, иә. Бір секундқа, бір минутқа да босамай шығып тұр. Көріп тұрсың мына жарыс күресі деген өте бөлек. Захватын да бермейді. Өзі бірінші номер ол жұмыс істеп, өзі әдістерін өзі жасап тұр. Бұл татам үйге берген жігіт қой. Талай рет дзюдо күресінен турнирлерде топ жарды. Кеше 5-ші жазғы спартакиадасында самбо күресінен Қазақстан Республикасы спартакиадасында жүзден жоғары салмақта жеңімпаз атанды. Нұрмұханов Асқар 100 келі салмақ дәрежесінде 2-ші орын алды. Екі палуанды жақсы нәтиже самбо күресінен күресті. Өткен аптада екеуі де жақсы формада жүр, дайындығы жақсы, екеуінде де Збордан келді. Құжаттығы жиыннан. Темірланның тіресуінің өзі бөлек. Ешқандай әтіс жасатпайтын. Темірлан салмағы 117 келе. Асқардың салмағы 107 келе. Темірлан. Бұл жерде әлі келгендер алып та, шамасы келгендер шалып та жығады ғой. Мен жерде Темірлан енді білет, Асқардың тәжірибелі палуан екен, сондықтан бір секундта босамайды. Мен жерде босауға болмайды, жеңіске жету үшін деген. Мен жерде бар білген, бар опыт бәрін жасау керек деп сенеміз енді. Темірлан жас болған мен тәжірибесі толысқан палуан. Темірлан самбо күресінен спорт шебері, дзюдо күресінен спорт шебері жақсы әтіс жасады. Қызбелі палуан әтіс жасап, бүгіп айға ие болды. Асқардың жасындағы біраз палуан қазір төрешілік міндетті не болмаса бапкерлік қызметті атқарып жүр. Асқар бозгілемнен алыстай қоймаған екен. Бұның өзі бір мықтылық, жігерлік шығар. Қанша дегенмен жас өскен сайын ағзаның өзі жастармен жағаласуға мүмкіндік бермей қалуы да мүмкін. Жастың аты жас, жігерлі болады, күшті көп болады. Тәжірибемен. Бірақ жас келгенмен спортшылардың тәжірибесі мол болады. Жаңағыдай болады ғой. Кейбір спортшылар жаңа өзінің опыттарын қолданып, тактикасын қолданып, жай ғана тактикамен опытпен ұтып шығады. Оған бір ғана мысал Қазақстан барысындағы Шалқар Жоламанов. Шалқар Мұрат Кентонов сияқты ағаларымыз белдесіп жақсы деме. Мен жерде таза жеңіс, жартылай жеңіс. Өте қарсы атыс жасап жіберді. Таза атастадым ғой деп қараған сияқты Темірлан төрешіге. Бірақ бір жақтарына қадалды. Қызы белуелі палуан. Жаңағыдай қарсы атыс жасап жіберді Темірлан сыртынан салып. Енді шегінерге жер жоқ. Асқарға алғым тұру керек. Бірінші номер болып жұмыс жасау керек Асқарға. Енді ұпай саны көбейді. Мен жерде Темірлан жартылай жеңіс ұпайымен өзі алда келе жатыр. Темірлан бірақ мына ұпаймен тоқтамайтын сияқты, әлі де ұпай беріп жаңағыдай Асқар деген әтіс жасағысы келді. Екі белінен ұстап
қайырып жасақсы еді өзінің жаңағы короны әдісі. Бірақ Темірхан оның бәрін біліп алған, оқып бәрін күтіп тұрды, жаңағыдай соны қолданып риск жаңағыдай моментально әдісін қолдап Асқарды бір жақ қырына құлатты. Осы іріктеу сайысынан кейін жеңімпаз атанған, жүлдегер атанған спортшылар арнайы оқу-жаттығу жиындарына барады. Сол жерде дұрыстап дайындалса, Қазақстан барысында біздің өлкенің де палуандарының жеңісіне көріп қуанатын шығармыз. Сондай үміттеніп отырмыз, тілекші болып отырмыз, сайыстағы саңырақтарымызға сәттілік серік болғай деп ішімізден қайталап қоямыз. Алайда біздің ойлағанымыз орындала ма, жоқ па, оны алда уақытта көреміз. Ол Нұрсұлтан қаласында өтетін дүбірлі додаға кімнің баратында дәл қазіргі таңда белгісіз. Өйткені іріктеу сыны нағыз қызған шағына келіп, төреші де қайта-қайта тоқтатып жатыр. Соңғы минут кетті. Асқар деген бір жартылай жеңіс ұпаймен есебін беріп жатыр. Темірхан міне өте тамаша передний подножка дейді, алға шалып, аяғын алға шалып құлату. Темірханның бір өзінің бір коронный бір өзінің беделді бір әдісі, соны жасап жаңағыдай жақсы әдіс кешеді. Өте әдемі шықты пен. Дәл қазір ұтқан палуан финалға жолдамалады. Жаңағыдай айтылғандай қасқырдың терісін олжас қарындас қатысақ. Қарындастың қауқары бар ма? Тері көтеретін. Зәкірәй Дәурен қазір екеуіні белдесу оңай болмайды. Олжасқа да. Олжастың салмағы 100-ден аса, Дәуреннің салмағы 135 келі, екеуі қазір өте қызықты белдесу болады деп күтеміз қазір. 2004 жылғы қазақтардың Берлиндегі бүкіләлемдік құрылтайында конференция болып, сонда қазақша күрес бойынша халықаралық федерация ұйымдастырылған екен. Федерацияның президенті Түкеев Серік Адамұлы сайланған болатын ол кезде. Дәл қазір белдесу басталып кетті. Бектіл жаңағыдай бүгі пайы, жамбасы пайы, жартылай пайы деп ережесі бектіл кітабы шықты ережесіне. Алғашқы тұңғыш чемпионат, әлем чемпионы өтті Ресей Федерациясында. Қазақ күресінен көп хабар жоқ адам дәл қазір олжас ұтылады деп ойлап отыр. Өйткені қарсыласының салмағы да бойы да өте үлкен екен. Қазақта керемет сөз бар, күш атасын танымас дейді. Олжас қарсыласын таниды бірақ. Олжас қарсыласын таниды. Бірнеше рет ұтып жүрген палуан, олжас екеуі кездесіп, олжас жеңісін жіберген жоқ. Бірнеше бірақ мына кезде Зәкірәев Дәуреннің дайындығы өте жоғары, жақсы дайындалған екен көрініп тұр. Мына настрой да жақсы жеңіске деген. Тренер бапкері айқайлап жатыр жаңағыдай, дұрыстап күрес бүйтсейді деп. Қайсар ағамыз енді беделі самбышы, бізде ардагер арасында әлем чемпионы. Жарыстар өте көп. Бұл спорт тамаша әдіс. Бұл жерде бүгіпай олжасқа берілді. Бұл күрес денесін ширатып адамның. Бұл сұғеттерді қатайтады, төзімділікке тәрбиелейді, батылдыққа, ептілікке, керек кезде тез ойланып әдіс таба білуге машықтандырады. Сонымен қатар ол қорғанудың ұлттық өнері, былайша айтқанда қазақ халқының тағы бір әдіс. Алайда екеуі жақсы нәтиже көрсетіп жатыр күресте. Өте қызықты, тартысты күрес болып жатыр мына жерде. Қазақша күресте жалпы әдіс көп. Соның ішінде айтатын болсақ, мұнда шалу, жата тастау, арқалай тастау, қол байлап күресу, салмақпен басу, тіресу, аяқтың басымен іліп тастау, жамбасқа алып иіре лақтыру. Былайша айтқанда шамаң жетсе кез келгенін қолдануға болады екен. Бұл жерде адамның денесіне әдейі зақым келтіруге болмайды деген де ереже бар. Әдейі дөрекілік жасауға болмайды. Күрес бір жақтың таласы жығылуымен және жауырын тигізуімен анықталады. Олжас деген жамбас. Осы айтқандай таза тамаша әдіске тастаған сияқты. Төрешілердің шешімі қандай болады? Жартылай жеңіс сол жаққа әдіс жасағысы келіп жүр. Олжасты мен сол жаққа дайында өзіңіз көріп тұрсыз. Мына жерде жамбас жартылай беріп жатыр төреш. Жаңағы ережесіне сай палуанды жаңағы тоқтатпай жамбасын түсіріп без остановки дейді ғой, жаңағы тоқтатпай бір жақ қырына құлатса жартылай жеңіс ұпайы беріледі. Сондықтан мына жерде бірақ бірінші касание жаңағы бірінші тиген
қиырғы жамбасы пайы бірінші қиырғы дейді, сосын жанына қарта қалады. Қазір төрешілер оны бейне камерден талқылап шешімін қабылдайды. 2014 жылы әлем барысы өткізілген, әлемнің түкпір-түкпірінен жартылай жеңіс Закарев Дәуренге беріліп тұр. Спортшылар келген екен, жақсылап төрешілер қарап өтті. Ортада төреші Халимолла Серік. Серік төрешіге жақындасақ, осы Халимолла Серік кеше ғана бөлді ауданда, бөлді барысында Күлбай Темірланға жеңісін жіберген. Беделі палуан өзі. Бірнеше рет осы облыстық кезеңге белдескен палуан Халимолла Серік, бірнеше дүркін облыстық түйе палуаны атанды, республикалық додаларда топ жарды, қазіргі таңда өзі аттұрушы болып қызмет етеді, ұлттық дәрежедегі төреші. Былайша айтқанда Темірлан сол серіктердің спорттағы серігі болып келе жатып, жолын жалғап бүгін пайын көкпілеу алды. Серіктің де спортты қою себебі бар сияқты, өйткені артынан Темірлан сияқты тегеуірінді палуан өсіп келе жатқан кезде жастарға жол беру керек, жол ашу керек, бағыт көрсету керек дегендей. Екі палуан ұпай саны тен, көріп отырсыздар баршаңыз, міндетті міне. Бір жарым минут уақыт қалып еді. Төреші деген ұпайын бермей тұр міндетті. Талқылайды, неге қандай себеппен ұпайын бермеген. Екі палуанында ұпайы тембетен, мүмкінде олжасқа кішкене жиналу керек, жинақтап күресу керек. Әр ұпай алтынмен пара пар. Пара пар Дәуренге құтай қосып күресу керек мүмкінде. Қазақ күресінің ережесі бойынша жаңағы дзелеп жасалса әдіс деген, екі дзелеп итеріп жүреді. Дзелеп басталса дзелеп жасалған әдіс деген есепке жатпайды. Аяқты асықпай салды. Дәурен мүмкінде артқа қайыру керек. Күшке байланысты. Өзі кетіп қалды. Өзі таза жеңіс. Мен жерде төреші қандай шешім қабылдайды екен. Жартылай жеңіс деп жатыр. Қызыл бел өліп палуанға әдісін беру керек. Бейне камераға қарап нақты қандай шешім шығатынын байқайтын боламыз. Қазір соңғы шешімін қараймыз. Бейне камерадан. Жаңағы президентіміз Қасым ағамызға араласып өзінің назарлығын білдіріп жатыр. Мен жерде соңғы атыс. Соңғы атысты қызыл белбеулі палуанға берді. Кейде қарап отырғанда бір спортшы лақтырған сияқты, жеңіс екіншісінің уысында кетіп жатады. Мына жерде атыс есептелмейді, жаңағыдай дзеге отырып қалды палуан. Өзі жасап, өзі дзеге отырып. Мына жерде өте мұқият болу керек Дәуренге. Қалайда ұту жағынан ойлау керек. Олжасқа енді жеңісін жібермеу керек, барысқа бару керек. Былтыр қалып қойды Олжас. Олжас деп отырмыз, Темірлан дейміз, Ерназар дейміз. Олардың ізін басып келе жатқан спортшылар бар ма? Басып келе жатқан таза жеңіс. Ізін басып келе жатқан жаңа Закарев Дәуренді мысал келтіріп, жақсы палуандар өсіп келе жатыр. Жастар 99 жылғы палуан, Олжас 95 жылғы палуан. Мендеш Бегайдар осы. Сол балдардан әлі үлкен үміт күтеміз алғашқы жарыста да. Әлде де келесі жылы өте жақсы дайындық қойып, өзінің есесін жіберді Дәурен. Келесі жылы жақсы дайындықпен келер. Дәурен біраз әуреге салды. Бұл балуандарда енді үлкен болашақ бар енді Дәуренде де. Келесі жартылай финал. Ерназар Қожа десе Қожа. Өзінің лақауатына сай балуан. Өте әдемі көрсет. Күресі де әдемі, жүрсі де әдемі, өзі де әдемі палуан. Сіз нағыз сұлулар сайысына қатысатындай сипаттап бердіңіз. Бұл жерде сыртқы келбеттен гөрі жақсы әдемі әдісайлыларды меңгергені маңыздырақ сияқты. Қалай ойлайсыз? Бірақ енді Ерназар енді екі дүркін қатысты, бір бұл енді финалға шыққан палуан. Сұлылыққа қарамайды ау. Темірлан жібермейтін сияқты өзінің есесін. Келемін үстінде белдескенмен, тер төккенмен, былай өмірде Ерназар, Темірлан, Олжас бәрі өте қатты бір достық қарым қатынасы өте жақсы.
өте қатты бір-бірлерін сыйласады, достықтары жақсы. Мына жерде тәжірибесі жоқ балуан болса, тазаға түсу мүмкін. Тазаға түсу мүмкін. Анандай ауыр салмақты бұрып алу да оңай емес. Тактикамен жақсы өте, жақсы атыс жасап Темірлан. Атыс жасап, алға, артқа жасап, бүгіп аялы болады. Кішкене Ерназарды оятып жіберді, мына жерде ұйықтама бауырым дегендей. Иә, иә. Сен кілемдесің деп. Біз кілемнің сыртында ғана доспыз деп. Сондықтан жақсы өте, қарым-қатынастар өте жақсы бұл балдардың. Біз өзіміз байқаймыз жанынан қарап. Бір-бірден жандар ашып жаңағыдай күтіп бір-бірлерін жарыстары, бір-бірлеріне жанкүйер болып сөйтіп палуандар. Бір өңірдің ақжайықтың азаматтары Ерназардың күрес. Оң аяғын алға қояды екен. Оң аяғын алға қойып қолды. Бұның өзі тактика деймін. Көрсет Темірлан астынан көрсет жаңағыдай захватын ұстап. Раскрутка деген приемдар өзінің жаңағы короны өзінің жақсы көретін әдісі бар. Передний подножка аяғын алға шалып жаңа асқарды құлатты осындай өзінің неожиданно білім келіп қалатын приемдарын. Тосыннан. Тосыннан жасайтын приемдары бар, өзінің әдістері бар. Тосыннан топ еткізеді. Тосыннан топ еткізетін бар, әдістері бар. Найзағай сияқты. Опа! Мен жерде бүгіп ай. Жалғыз ортадағы төрешіміз бас төреште көрсетіп отыр. Қандай жақсы әдіс болды, бірақ опай әдісін деген жалғастырған жоқ. Жарты жолдан тастап кетті, қолынан тартып аяғын құтай қарап көтерсе, Ерназардың бойы құты үлкендеу. Мен жерде Ерназар босап тұр міне. Міне, мен жерде жаңағыдай найзағай сияқты. Темірланның прием әдісі деген өте жақсы әдіс жасады. Босамау көреді Ерназарға. Дәл қазір үшінші орын үшін белдесу. Олжас пен Темірланнан тізе бүккен палуандар. Закарайып Дәурен шаршаған бар жаңа күткіл күшін білегін бәрін деген Олжасқа жіберді. Үшінші орынға күш салса, күшін қалдырса көреміз қазір Ерназармен. Ерназармен белесет қазір. Ерназар күрескен палуанға да ұқсамайды. Әр күресетін палуанға да ұқсамайды. Тер шықпаған сияқты Ерназарым. Үшінші орынның керек екенін өзімде біліп отырмын. Керегі де бар, жүлде қоры да бар. 100 мың теңге беріледі. Белге балетін белдігі де бар. Облыста үшінші нөмірлі спортшы болу да жаман емес. Үшінші нөмірлі палуан болу да. Қайсар ағамыз жақсы дайындаған екен Дәуренді. Сіз өзіңіз осындай деңгейге жетеді деп күттіңіз бе? Дәурен жақсы дайындықпен келді. Дәурен одан да үлкен үміт күткенмін негізінде. Мұндай салмақпен, мұндай боймен, бірақ әлде де Дәуренге дайындық керек екенін. Жарыс керек, әлде де ысылу керек. Жаттығу керек, әлде ысылу керек. Көп нәрсе уақыт өте келе тәжірибемен келетін дүниелер ғой. Қазақстан барысында республикалық турнирде оңай емес. Оңай емес, ана жерде оңай. Жаңағыдай спортшылардың бір жағынан психологический дайындығы тек қана ол тренировка емес, физический емес, және психологический өте спортшы деген өте қатты дайын болу керек. Неге десеңіз, Қазақстан барысы республикалық турнирде үлкен арена, 20 мыңдық аренада өткізіледі. Халық көп болады ішінде деген. Жан жағынан свет, телевидение, айқай шу, үлкен зал, соның бәрі деген психологический палуандарға өте үлкен әсер береді. Сондықтан мықты болу керексің де, жанша қаландамай, жаңағыдай бірінші настрой жақсы болу керек спортшыда деген. Тек қана жеңіске жетіп босамау керек. Дәурен өте жас спортшы екен. Болашағы алда. Қазір ескерту берді. Дәурен тіресіп күреспей жүр, салмағы үлкен бол. Мына жерде Дәурен деген енді тактика шамалы болса жаңағыдай қозғалып, мына жерде атыс жасау керек, жүрмеу керек, мына жерде захватын алып қорықпау керек. Мына жерде қозғалып, ол да ет пен сүйектен жаралған адам. Аяғын салып, енді салмағы бар, мына жерде жоқ деген 40 кг салмағы үлкен. Ерназарға да ескертіп жатыр. Бойы да үлкен, мына жерде жұмыс жасау керек, тек болды.
ешкімді күтпей, ешкіне қарамаймын дәурен. Жұмыс жасамаса қазы өзі тазаға түсіп қолы мүмкін. Әдісті сен жасамасаң, саған жасайды. Саған жасайды. Сондықтан бірінші нөмір жасап, мүмкін қимылдау керек. Сен соқпасаң, саған соғады деген секілді ғой. Байқатпай, білдіртпей, рұқсат етілмеген әдістерді қолданатындар бола ма? Ондай спортшылардың жаңа тактика деп отырқо, ондай тактика кіреді, бірақ көзін шығып алу дегендер жаңағы іштен төмен аяғын тесіп теуіп қалу, ондай әдістер болады жарыстарда. Бір Қазақстан барысында кімге өте тамаша әдіс. Өте тамаша әдіс, басынан қолын қысылып, өте әдемі әдіс жасады. Елназар өзінің мықты екенін тағы да білдіртті міне Закарей Дәуренге. Күтпеген жерден қолдың біліктігімен, күштің мықтылығымен әдемі әдіс жасады. Міне ақтық белдесуге де келіп жеттік. Олжас Сүлейменов пен Темірлан Көлбайдың тартысына куә боламыз. Олжас Орал қаласының намысын қорғайды. Темірлан Бөрлі ауданының атынан сынға түсіп отыр. Осы кездесуде егер де Темірлан ұтса, үш дүркін облыстық барысымыз өте болады. Былай қарап тұрсақ, енді екі бар, екі палуанды да республика кезеңге өтіп тұр ғой. Екеуі де барады. Бірақ ұтқан палуан 500 мың. Ұтылған 200 мың. Жүлде қорына қалжынына байлайды. Былай айтқанда, бір белдесуде жеңілдің, 300 мыңнан тағылдың. Айырмашылығы 300 мың ғой. Айырмашылығы 300 мың. Сондықтан ол жасқа барын салып белдесу керек және алтын белбеу иегері болады. Темірланның өзіндік бітім болмысы, жүріс тұрысы нағыз палуанға тән. Мен жалпы өзім спорттық бағдарламаны көптен жүргізіп келе жатырмын. Темірланның қалай ержеткені көз алдымда. Осыдан 10 жыл бұрынғы Темірлан мен қазіргі Темірланның айырмашылығы жүріп көптей. Қазақстан барысы деп айтуға болады. Айтпақшы, Темірланның анасы мен жолыққан болатынмын. Сұхбаттасудың сәті түсті сол кезде анамыз үйде бұдан да басқа балаларының бар екенін, олардың да спортқа жақын екенін атап өтті. Темірланнан кейін өсіп жатқан Темірлан Көлбай, Темірлан деген інішегі бар. Қазақ күресінен екі дүркін жас барыс атты республикалық турнирін жүлдегері ол. Ағаға қарап інісер деген тап осы тұста айтылды. Қазір жарап келесі 1-2 жылда ала бұйыртса, ол палуанда да Бөрлі барыс атынан жақсы нәтиже көрсетті олды. Өсіп жатқан. Болашақта ағасымен кездесіп қалуы мүмкін бе? Болашақта ағасымен кездесіп, Абдыржақ Қорғыстан мен Ұлан Рысқұл сияқты екі палуан, қос палуан өсіп келе жатыр. Ол да бір жақсы нәтиже бір үйден. Бір үйден қос чемпион. Бірақ Руслан кіші болғанмен Ұланға өзінің жеңісін береді, ағасын өте қатты сыйлайды. Жарыстарда өзі бір кездесіп, бір сұхбаттасқанда Руслан сұрағам, неге ағаңа беріп қоясың? Мен ағамды өте қатты сыйлаймын, мен ағамды деген ағамды десін бүктірмеймін деп. Сондықтан күресіп, үйде ғана күресеміз деп. Үйде ғана күресеміз деп жеңісін баша уақытта Қазақстан барысында екі мәрте белдескен республикалық турнирде екі мәртеде ағасына жеңіс берген Абдыржақ Құрсан. Сол сияқты бұйыртса Көлбай әулеті де сөйтіп көлдей жеңістермен қуантады. Қос ағайындылар. Жаңағы сұраймын ғой анасынан, ана жүрегі бүгін не сезді деп. Айтады, баласы атқа шапса, анасы тақымын қысады ғой. Жалпы осы сайыста ұлым жеңіске жетеді деп ойладым деп. Ананың ішкі түйсігі көп жағдайда алдамайды. Анасы сенім артып отқаннан кейін Темірлан даянып қалмайды. Мен жерде өте әдемі әдіс төреш жартылай жеңіс берді. Олжасты тартып, ішінен зацеп ретінде әдіс жасады. Орысша зацеп изнутри дейді, қазақша деген ішінен шалу, аяғын бүгіп ішінен шалу әдісін жасады. Бұл арасында тек қана жеңіске
жеткісі келіп тұр Темірлан. Әр аудан өз палуанына облыстық турнирді от деп сен мартып шығарды ғой. Сосын сондан ақсақалдардың батасын алып, батасын алады, сондан жіберсі келмейді дейсесін. Женсін бергісі келмейді, аудандар талап қояды, сосын өзін ауданның Темірлан өзін типовидемой мақтанышы да чемпионы да жаңағыдай. Сондықтан өзін планкісі болады ғой әр спортшының, сол Темірланды өз планкісін жіберсі келмейтін сияқты осы жеңімпаз ретінде. Осы нәтижесін республикалық сайыста көрсетіп жатса барша жайық жанкүйерлер үшін үлкен қуаныш болар еді. Осы қарқынның таймай әлде де жаттығын күшетсе, ол нәтижеге де қол жеткізіп қаларымыз. Жыл сайын барған жайықтың палуандары алғашқы белдесуден отылып қайта бермейтін шығар деген ішкі ойымыз және бар. Уақыт. Ең болмаса бір палуанымыз отса. Мен де әдіс нәтижесіз. Әдіс нәтижесіз. Екі палуанды, екімен үшіме түсте белесті, ұпай санымен, жартылай жеңіс ұпайымен Темірлан алды, Темірлан асықпай өзінің тактикасымен жайлап, мүлдеде тағы біліп алды, ол жасы осы әдісін. Республикалық Қазақстан барысы турнирінде батыс қазақстандық төрешілер бола ма? Республикалық турнирде батыс қазақстан болады, арнайы бізде облысымызда халықаралық дәрежедегі төрешіміз, тұңғыш төрешіміз, халықаралық ондаған қайрой ағамыз төрешіле кеткен Қазақстан барысымызда бірнеше рет. Сол кісіге республика енді бір жыл бойы жаңағыдай төрешіле кету үшін бір жыл бойы таза тамаша тастады. Тамаша. Үш жеңісін таза біреумен, таза әдіспен жеңді. Ұлттық дәрежедегі төрешілер төрешіле кетуге болады. Әзірге белгісіз. Әзірге белгісіз. Мінекей, марапаттау рәсіміне де келіп жеттік. Спортшылар марапаттау үшін жаңа спорт басқармасының басшысы, Бәйтерек ауданының бас әкімі және батыс қазақстан облысының қазақ күрес федерациясына тоқталсақ, бұл 2019 жылы кезекті конференция өтілді. Сол конференцияда бізде президентімізді сайладық. Исқақов Қасым Шақабайұлыны, вице-президенті Байбатыр Ерболат және яғни Шерғали Болатұлы тағайындалып, төрешілердің алқасы төрағасын Бесебаев Қайрат тағайындадық. Бас хатшысына деген Келмұханов Арман сондай бір өзіміздің өзгеріс спорт федерациямызда. Дәл қазір Қазақ күрес федерациясының президенті Олжас құттықтауда. Жуан білекті жігіттер ғой, кейде жетпей қалып жатады. Кейде жетпей қалып жатады. Мен қазір ойлап отырмын, Темірланға жетпей қала ма деп. Темірланға. Қазір көресіздер. 200 мың теңге. Даңқты палуан Бәйтерек ауданының әкімі Асқат Шақарып марапаттамаға келген. Ұялмай беруге болады, 500 мың табыс етеді Асқат ағамыз. Алдағы республикалық турнирде облыс намысын қорғайтын Темірлан Көлбай және Сүлейменов Олжас. Олжас Сүлейменов. Жігіттерді осы айтулы жеңісімен құттықтаймыз. Сіздермен бірге болған комментаторлармен Тұрар Ғабдырашитұлы және облыстық Қазақ күресі федерациясының вице-президенті Артур Шерғалиев. Ой бөліскеніңіз үшін үлкен алғыс айтамыз. Келесі кездескенше аман сау болайық.